рахмет екінші студия бұнан былай көпшікті қызықтырған сұраулар дөгірегінде сөз ету мақсетінде бағдарламамыздан орын алған екінші студияда мейман рубрикасы сіздің қызметіңізде бағдарламамыз дауам етеді hәр қандай тұрмыслық мүтәжілік, бүгін бұқаралардың арасында түрлі сұрауларды келтіріп шығарып атырғаны бар ғап. мысалы паспортыңыздың мүддеті тамам болған Ямаса автомобиль басқару гуалығыңыздың уақыты біткен осы сияқты менен кімге һәм қай жерге мұражат етсек болады демек әзір қанегелерден бұған жуап аламыз assalomu alaykum o'zbekiston бас министрінің 15 бесінші Өзбекстан республикасына коронавирус эпидемиясының эпидемияsының кіріп келуінің алдын алу мақсетінде сы жылдың 16 алтыншы март күнінен бастап өзбекстан республикасында карантин жарiya етілген. сол мuнoсaбет Өзбекстан республикасының ішкі істер министрлігінің миграцияны паралықты рәсімлестіру басқа, бас басқармасы ham оның орындардағы бөлімлер тарапынан со жылдың жиырма март күнінен бастап Өзбекстан республикасы бұқаралығын, бұқаралы болмаған шақсыларды, ам ә, шетел бұқараларын ә, айрықша көрсетпе болам, боламан деген шекем бұқараларды ә, қабылау тоқтатылады. Сонда яқы ә, кешіктіріп болмайтығын қалатыларда паспорт, пропискі, амде ә, виза продление ә, менен мұражат еткен бұқараларды қатаң түрде санитария ғам гигиена қағидаларын сақылаған қалда ә, Қаралпақстан Республикасы үшкіслер көрсетпесіменен параларды қабылдау мүмкіншілігі бар сондай ақ қосымша ретінде айтып өтетұғынымыз ұсы дәуірде яғни осы жылдың 24 төртінші март күнінен бастап кімде кімнің прописка мүддеті яғни емаса виза мүддеттілері паспортының әмелеу мүддеттілері өтіп кеткен жағдайда ұсы бұқараларға жарима қолданылмайды қосымша ретінде айтып өтетұғын болсақ де пұқараларымыздан паспорт мәселесінде паспортный мүдеті өтіп кетіп я сол виза продление керек жағдайлар ұшырасқан жағдайда интернет тармағымызда паспорт мұражат кр деген телеграм каналымыз бар бұлда тиесілі қызметкерлеріміз өз жауаптарын береді сондай ақ телефон нөмірлеріміз бар 222-15-53, үш 222 екі жүз телефон нөмірлеріне шығып өз сұрауларын берсе сол қарақалпақстан республикасы ішкі істер министрлігінің миграция бұқаралықтар рәсімі ұйымдастыру басқармасының тәжірибелі қызметкерлері тарапынан тиісті ә, сұрауларыңызға жауаплар алуыңыз мүмкін ассалаумағалейкум екі мың жыл март күнінен бастап өзбекстан республикасы барлық мәмлекетлерменен авиақатынау, темір жол қатынауы һәм де жолаушы тасушы автотранспорт құралдарының кіріп келуі һәм өтуі тоқтатылғандығы себепті Өзбекстан республикасы аймағында коронавирустың тарқалуының алдын алу мақсетінде Өзбекстан республикасы ішкі істер министрлігі жол қарекеті қауіпсіздігі бас басқармасы орындардағы басқарма һәм бөлім бөлімшелерінде хакимшілік ә, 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 тәжірибе імтихан алу автотранспорт ә, құралдарын есапқа алу һәмде техник көріктен өткеру мәселелері бойынша бұқараларды қабылдау уақытынша тоқтатылды Бірақ бұл дегені fuqarolarimizni ешқандай tashvishga салмау керек 23- март күнінен кейін ә, айрым hujjatlердің ә, ә, жарималардың автотранспорт bo'lmаasa құралдарын техник кө'ріктен өткеру мүддетлері өтіп кеткен жағдайлары ешқандай жарима салуға асас болмайды сондай ақ бүгінгі күнде бүткіл дүниені тәsisке салып жатырған коронавирус кеселігінің тарқалуының һәм алдын алу maqsadida әрбір bir қорғану niқапlарын тағып жүруі белгілеп өтілген. бұл тәртіп қағидаларының бұзылуына себепші болған fuqarolarga өзбекстан республикасы hakіmшіlik кодексінің белгіленген статьяларында жауапкершілік мәселесі белгілеп өтілген. Өзіңіздің һәм жақындарыңыздың денсаулықтарына бейпаруа болмастан санитария гигиена талаптарына қатаң әмел қылуыңызды ілтимас қыламыз.